Кәсіп ашып нәпақа табамын дейтін жастар үшін жағымды жаңалық. Астана қаласының әкімдігі мен даму кәсіпкерлікті дамыту қоры Астана даму жастарт жобасын қолға алды. Мамандардың айтуынша, қазіргі уақытта құжаттамалық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Содан кейін бағдарлама бойынша қарастырылған 600 миллион теңге екінші деңгейлі банктерге жіберіледі. Несиені 7% үстемемен алуға болады. Айта кетерлігі, жастар кәсіпті кез келген салада аша алады. Бұл бағытта шектеу қойылмайды. Басты талап бизнесменнің жасы 29-дан аспауы тиіс. Бұдан бөлек мамандары бүгінде шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту бойынша тек жастарға ғана емес, барлық азаматтарға қолдау көрсетілетіндігін айтып өтті. Бірінші ол банк, екінші деңгейлі банктер арқылы берілетін жеңілдетілген несиелер, ол ұлттық қордан берілетін 6% несие 10 жылға дейінгі, субсидия деген құралымыз бар. Субсидия құралы ол жаңағы кәсіпкерлердің банктерден алатын несиелерінің жаңағы сыйақысын төмендетуге байланысты. Бүгінгі күнде моноқалаларда, кіші қалаларда, ауылдық жерлерде ол 4% дейін төмендетіліп отыр. Яғни 14% ставканың 10% мемлекет өз майынан алып, яғни ауылдық жерлерде, кіші қалаларда қызметін жасаған кәсіпкерлерге 4% ставкамен несие беретін мүмкіндік бүгін пайда болды.